Хабарымызды қарай жалғастырамыз. Алдағы уақытта қазақстандықтар көлік жүргізуші куәлігінсіз темір тұлпар тізгіндеуі мүмкін. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы есеп комитетінің төрағасы Бағдат Мусин Фейсбуктегі парақшасында мәлімдеді. Мәселен, е-айыппұл жобасы енгізілгеннен кейін қазақстандықтар көлік жүргізу куәлігін, техникалық паспортын және автокөлікке қатысы бар басқа да құжаттарын өзімен бірге алып жүрмей көлікті тізгіндеуге болады. Жалпы е-айыппұл жобасының ерекшелігі ережені бұзу туралы хаттамалар планшет арқылы толтырылады. Ақпарат бірден деректер базасына түседі. Жүргізуші стилуспен қол қояды. Хаттама мобильді принтермен басып шығарылады, ал айыппұлды пост терминал арқылы төлеуге болады.